қойдыңыз осы жалпы бізде қызылорда қаласында қазақстан бойынша газеттерден оқып отырмыз жаңа өзіміздің сөзімізде сондай термдерді отырмыз мына сорестер деп отырмыз ғой осы жөнінде бізде адамдар түсінбей жатады да ғой газеттерден оқып жатамыз мысалы адамдарды жарып жатқандарды да тағы да болмаса әке шешесін кәпір деп жатқандар бас жаққа шығып жатқандардың бәрін сәрес деп жатты осы жерді ажыратып берсеңіз енді қараңызшы мен осы мысалға жауапты бірінші суфизмнен бастайыншы мысалы көпшілік адамдар айтады суфи деген сөз сопылық сопылық деген нәрсені айтылса болды жұрттар аузу билля деп бастайды бірақ ибн таймиян тіпті мұхаммад ибн абдул-вахабтың сопылыққа қалай қарағандығы не дегендігін сіздер оқыдыңыздар ма білмеймін сопылықтың өз орны бар и ол барлығына бір ауыздан айтылып кетпейді яғни хақиқат бар шын ұстанғандар бар который ақида және фиқ мазхабынан шықпайтындар фиқтағы шариғат заңынан шықпайтындар бар а сондай сопылар бар мысалы өлең айтып би билейтін қабірлерге барып табынып солардан ғана сұрайтын немесе қандай да бір сондай бір енді мысалы ақидада тіпті фиқта да біреулер айтады мысалы мен енді дейді намаз оқымай ақ қойсам да болады дейді сондай дәрежеге жеткен мысалы соны бола береді деген сопылықтар да бар бірақ соларды да жұрттардың бәрі қазір бір ауыздан айтады сопы сопылықтың бәрі осы дейді оны ешкім ажыратып жатқан жоқ дұрыс па оны жаманатты қылған әлгі адамдар деп ажыратқан жоқ бірақ сонымен кетті ал бірақ шын мәнінде ұлы ғалымдар ол туралы не дейді ешкім мысалы сіздерге жеткізді ма аллаху алам бір сәләфи сәләфи дейді қазір сондай сәләфи деген қозғалыс бар осы мысалы көбінесе ол 80-ші жылдары пайда болды алғашқы үлкен бұның бумы саудияда мысалы жаңағыдай бұл сәләфи деген сөзді өшіруге тырысып қазір бұны бүйтіп айтпаймыз біз исламиміз деп жатыр қазір оранда газеттерде бұрыннан ал бұрын осыдан сәл бұрын мен мысалы 99-шы жылдары барған кезімде харакату сәләфия яғни сәләфи әрекеті яғни хизб емес партия емес әрекет қозғалыс дей ма сәләфи қозғалысы деген ұранменен шығатын ал енді қараңыз осы қозғалыстың ішінен шыққан көпшілігі такфир жамағаттары бар естіп жатқан шығарсыздар иә мысалы жан жақтың бәрін кіммен араласады соның бәрін сен анау кәфір анау кәфір дейді тоқтасай бауырым десе онда сен мұнафиқсың дейді жаңағыдай тоқтатқан мұнафиқ тоқтатпаған кәфір мұның бәрін сөйтіп ажыратып кете беретіндер бар кір келді ма кір келген жоқ па соған ұқсас мысалы жаңағыдай айтып жатсыз өзіңізде жаңа жан жақты жарып жатқандар деп жатсыз немесе жан жақта мысалы сондай ата анасына құрметсіздік қылып қол көтеріп жатқандар немесе сондай неғып жатқандар осылардың барлығы басқа жамағаттан шығып жатқан жоқ шығып жатқан жамағат болса бәрі бір ауыздан соның бәрі жаманданып кетіп жатыр сол жамағаттың бірі мысалы таблиғ жамағат жақында оның бәрі жұрттардың мирный дейтін өйткені енді сырты да айтып жатқан сөздер де соған ұқсайтын ғой былай қарағанда иә біз лә иләһа илләлланы жеткіземіз болды олар ешкім не қылмайтын а бертін келе қарайды қараса джихадшылардың көпшілігі сол таблиғ жамағатынан шығып кеткен да сөйтті де айтты бұлардың барлығы жаман деп шықты енді былайша айтқанда мысалы бір жамағатқа бір жағынан кір келеді оның бәрін сәләфи деп айтып жатырсыз деп жатсыз ғой мен оны бүйтіп айтып жатқан жоқпын бірақ енді мысалы газет журналдар сөйтіп айтып жатыр дейді өйткені осы қозғалысты мен ұстанамын деген көпшілік адамдар осындай ағымға кетіп қалды оған себепшілік әр нәрсе әр нәрсе біріншіден білесіздер адам дінге келген кезінде бірінші әртүрлі сатымен келеді бірінші намаз оқыған адамның анау энергиясын көресіздер ғой білесіздер иә ешкім тыңдамайды қайнап тұрады жайнап тұрады оған екі қойың бір сом ешкім тегін жаңағыдай суды кешіп өтіп кетеді тау иығынан келіп тұрады сондай қылып тұрады сол бір кездерден сосын өте береді и ол барлық кезең адамның кезеңі сондай кезеңнен өтеді а бір кездер болады білімсіз ұрады мысалы мәселен өтірік емес осы мысалы ақыры жаңа айтып жатырсыздар деп жатсыздар ғой мысалы осы сәләфи қозғалысында жүрген кейбір жігіттер абу ханифаға тіл тигізгендер болды өтірік емес жасыратын ешқандай әңгіме жоқ та мысалы кәдімгідей имам абу ханифаға кәдімгі ол кісі жеті хадис біледі екен деген сөздер болды оны мен шығарған жоқпын мысалы дәл осылар даже керек болса мысалы интернетте де тұрған шығар аллаху алам сол үшін
Мысалы, ол қателіктердің барлығы ол өзінің жеке қателігі ғой, дұрыс па? Оған біреу неге жауап беру керек дейсіз? Ал бірақ қарасаң, соның бәрі бір жамағаттың арқасына кетті. Бәрі бір жамағаттың арқасына ұрылды. Дәл сол сияқты бауырлар. Мысалы, әр нәрсеге өзінің байыбымен қараған жігіттер қараған жақсы. Мысалы, біліммен. Өткен барлық нәрсе біліммен шешіледі. Әшейін жаңағы білімсіз или қалай болса солай нәрсемен шешілмейді. Ғалымдарымыз не дейді екен? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям келген нәрсе не екен? Сол нәрсеге қарап отсаңыздар, көптеген нәрсе ашылады деп ойлаймын.